Бокстан Қазақстан ұлттық құрамасы Астанада өткен төрт елдің кубогы атты бәсекеде жеңімпаз атанды. Финалда жерлестеріміз Ресей, Бұлғар, қолғап шеберлерімен кездесіп, 7-3 есебімен жеңіске жетті. Біржан Жақыпов, Қайрат Ералиев, Закир Сафиуллин, Сағадат Рахманқұлов пен Дәурен Елеусінов және Антон Пинчук бастаған спортшыларымыз қарсыластарын ойсырата ұтты. Айта кетейік, аталған жарыста жерлестеріміз 3 кездесу өткізіп, барлығында да жеңімпаз атанды.